Сәлем достар. Бүгінгі видеода мен деген маркетинг план көрсетейін деп едім. Компания Фаберликке 3 түрі адам келеді. Бірінші тұтынушы, екінші түрі адам сатушы, үшінші түр бизнеске. Бірінші адам ол бәрімізді өзіміз затты пайдаланып тұтынамыз. Екінші адамдар сатушы. Ол адамдар кейбір заттарды алады да скидкамен түрген, сосын басқа адамдарға сатады или заказ жинап. Сол адамдарды сатушы деп айтады. Ал үшінші түр адам бизнес. Ол бизнес жасайтын адамдар осы 100% тұтынушы болады, сосын бизнесті адамдарға жүргізіп айтады, түсіндіреді. Например, қараңыз, сіз компания Фаберликке келдіңіз, компания Фаберлик 3 міндет қояды. 3 міндет. Бірінші міндет 50 балл жасау, то есть өзіне керек заттардың бәрін алып тұруға. 50 балл деген где-то 20-35 мың теңгенің жобасы. 30 мың. Екінші міндет адам шақыру. Адам шақыру. Үшінші міндет, өзіңіз 50 балға заказ бердіңіз, сосын адам шақырдыңыз. Ол адамдар 25, 35, 10 балға біреу заказ береді. Сол адамдарды сіз деген одарға түсіндіріп үйретесіз. Өзіңіз үшінші міндет оқу және оқыту. Мына адамдарға сіз оқытып, каталог көрсету керексіз. Сонда қараңыз, 100 балл болғанда командамен бірге, сонда уже компания 3% төлейді. 3%-ті көбейтеміз 300 теңгеге, сонда 900 теңге сізге ақша түседі. Одан кейін мына адамдарға сіз үйретесіз шақырғаннан кейін. Осы адам тірке деп тіркегенде ол өзіне керек заттарды алып тұрады. Сөйтіп жүріп, командамен 200 балл болғанда, 200 балға шыққанда, уже компания 6% төлейді. 6% деген көбейтеміз 300 теңгеге, онда сол кезде 3600 теңгедей ақша түседі. Ал командамен 600 балл болғанда, компания уже 9% төлейді. Ол деген 16200 теңге. Командамен 1000 балл жасағанда, уже 12% төлейді. Ол деген где-то 35-36 мың теңгедей ақша түседі. Мына адамдардың бәріне заказ бергізіп, көмектесіп, айтып тұрасыңдар. Біреу 10 балл, біреу 50 балл, біреу 25 балл деп жасап тұрады. Керегін алып, или бизнес жасайтын адамдар болады. Әртүрлі адамдар болады. Сударға, мынадарға бәріне айтып тұру керек. Командамен 1500 балл болғанда, компания уже 15% төлейді. 15% где-то уже 60 мың теңге. Бір айлық былай қарасан. Уже осы жерге келгенде, уже компаниямен договорға отыру керек. Договор заключать етіп, уже ИП аштыру керек. Банкоматный карточка аштыру керек. Карточка. Осы жерге келгенде, уже официально договор жазғаннан кейін, компания 2 қабат әйелге бір балаға, например, декретный төлегенде 7500 теңге төлейді. Екінші, үшінші, төртінші балдар болса 15 мың теңге төлейді. 15 мың теңге деген жылына 18 рет. 18 рет каталог шығады, 18 рет декретный 1 жасқа дейін төлейді. 1 жылға. 1 жылда 18 рет төлейді. Сонда командамен мынадардың бәріне оқытып, үйретіп тұру керек та, айтып, түсіндіріп, сабаққа келіп, сол кезде олардың бәрі заказ жасап, бизнес жасап кетеді. Командамен уже 2000 балл жасағанда, 2000 балл, уже компания 19% төлейді. 19% дегенде, мына товарооборот, сіз өзіңіз құрып атқан мекеме бар ғой, сол мекеменің процентін төлейді. Ол 19%. 19% мына жерде где-то 100 мың теңгедей ақша түседі. Командамен 3000 балл жасағанда, уже мына жерде 23% төлейді. Ол где-то 200-207 мың теңгедей ақша түседі. Көрдіңіз ба? Қалай сіз адамдармен көбірек сөйлесесіз, солай көбірек компания уже ақша төлейді.